Қылышын сүйретіп қыс келмей жатып, бүгін Алматыны қар басты. Ауа райының күрт бұзылатынын мамандар алдын ала ескерткен. Бірақ соған қарамастан бір күннің ішінде Алматының өзінде 100-ден аса жол көлік оқиғасы тіркеліпті. Мұның себебіне тұрғындардың пікірі де әрі алуан. А то, что водители сейчас аварии, сами виноваты, надо было вовремя переобуваться. Сами виноваты. Өткен айда ғана Алматы әкімінің орынбасары биылғы қысқа сақадай дайын екенін айтып еді. Былтырғыдай қар күреуде проблема болмайды. 600-ден астам арнайы техника сатып алынды. Енді қала көшелері мұнтаздай таза болады деп уәдесінде төккен болатын. Тіптен Ахметжан Есімовтің өзі биыл көктемде қаланы қалың қардан арашалай алмады деп орынбасарлардың қызметінен кетірген еді. Ал бүгінгі жұмыс қалай жүруде? Тазалық мекемесінің бас маманының жауабы төмендегідей болды. Жалпы 108 құм себелеуіш тиісті орындарда жұмыс істеуде. 400 тонна дайын қоспа шашылды. Қазіргі уақытта Горный көшесі қардан тазартылуда. Негізгі жұмысымыз құм себу. Дегенмен бүгінгі Алматы көрінісі қала билігінің уәдесіне сай емес екенін көрсетті. Мұсылмандар одағының жетекшісі көшелерді қардан тазартуда қолынан келмейтін қала басшылығының табиғат апаттарына төтеп беруі неғайбыл дейді. Қардың түсуінің салдарынан болатын проблемаларды шеше алмайтын әкім жер сілкінісі, су тасқыны сияқты апаттарға қалай төтеп бермекші. Кейбір үйлерде батареялар онша жақсы жылымайды да. Баяғы жартас, сол жартас. Бізге түбегейлі өзгеріс қажет деп есептеймін. Телебеков күтетін түбегейлі өзгерісті былтырғы қыстан аман шыққан қала тұрғындары көктемде күткен еді. Алайда Есімовтің есімі әлі де Алматы әкімі деп ауызға алынады.